Бүгін Қырғызстан Наурызды тойлап жатыр. Серуенге шығып, көшеде қыдырып жүрген халықта есеп жоқ. Жаппай қайырымдылық шаралар мен концерттер өтуде. Қырғыз елі ұлық мерекені қалай қарсы алғанын тілшіміздің сюжетінен біле аласыздар. Мына ақ жаулықты ана бәле жаладан аластап жатыр. Бар бақытсыздық ескі жылмен кетіп, жаңа жыл жақсылыққа толы болу керек. Наурыз жаңару мен жандану мезгілі. Бұл кезде табиғат қана түрленіп қоймай, ұлттық құндылықтарда бар бояуын көрсетіп, салт-дәстүр ерекше сипатқа ие болатын шақ. Ескі жылы кетті, жаңы жылы келді. Орауызда дан болсын, Орауызда нан болсын. Тоудай болған байлығыңды бер еліме, ұрсық көлдей болған ұрсықыңды бер еліме. Елім аман болсын, жұртым аман болсын. Ел арасында, жұрт арасында біз аман болайық. Құдайым бұйырса келерке жылы Орауызға да аман езен жетейік. Ынтымақ болсын елде. Бір жаққадан бас шығарайық та, бір жеңден қол шығарайық. Наурыз ұлттық тағамсыз өтсін бе? Бішкектіктер мен қала қонақтары көктемгі көтеріңкі көңіл күйді терең сезіну үшін ескі алаңда кәдесі сыйлар мен ұлттық тағамдар жәрмеңкесін ұйымдастырды. Мұнда әлемдегі 25 елдің ас мәзірінен дәм татуға болады. Солардың арасында Қазақ елшілігі жайған дастархан да бар. Это праздник созидания, когда начинает расцветать цветы, зелень. Бұл көк шығып ағаштар бүршік жаратын жасампаздық мерекесі. Осыған сай адамның да жан дүниесі тазарып жаңарады. Үйлерін тазартып, бірін-бірі құттықтап, түрлі тәтті дәмдерін ұсынатын ерекше мерем. Мереке күні әсем ән шырқалып, әдемі би биленді. Алаңға жиналған жұртшылық кәсіби өнерпаздардың өнеріне тәнті. Қырғыз елінде күн суытып кеше қар жауған болатын, бірақ бүгін табиғат ана ерекше мейірленіп көктемгі мерекенің қуанышын еселей түсті. Ернат Қашқыны, Бақыт Чермаш, Виктор Акуленко, 24 KZ, Бішкек, Қырғызстан.